Шардара ауданында футболдан жасөспірімдер арасында Түркістан облысының чемпионаты басталды. Аяқ топ шеберлерінің сайысына облыстың аудан қалаларынан 10 команда қатысып жатыр. Жалпы саны 200-ден астам футболшы өзара мықтыны анықтамақ. Өңірімізде мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес балалар футболын дамытуда бірқатар игілікті жұмыстар атқарылып жатыр. Осы орайда Шағалалы Шардара ауданында 2007 жылы туылған жасөспірімдер арасында облыс чемпионаты басталды. Бүгінде Шардара ауданында спорттың барлық түрі қарқынды дамып, облысымыз үздік аудандардың біріне айналған. Талантты жасөспірімдер арасында басталған бұл жарыс алғашқы күннен бастап тартысты басталды. Ал облыстық футбол мектебінің директоры Дәулетияр Алиев бұл жарыс талай талантты жасөспірімдердің тұсауын кесетінін жеткізді. Басты жағы мақсатымыз бұл чемпионатын өткізу. Осы 2007 жылғы балалардың арасында өткен чемпионатты балаларды іріктегенде облыстың намысын қорғайтын ертең республикада одан бөлек өзіміздің премьер лигада, бірінші лигада ойнайтын командаларымыз Мақтаарал, Тұран, Қыран сияқты командалар, командалардың скауттары келіп, осы жерден балаларымызды, ішінде дарынды балаларды, ішіне іріктеп, ілініп, сол балалар ары қарай осы футбол мансапта ойнап жүргенде екен, соны ары қарай ойнап, іріктеп алып кетсе деген ойымыз. Ерман Кеңесбек жас футболшы. Жасыл алаңға шыққан әрбір жас ойыншының болашаққа деген армандары асқақ. Кентау қаласының осы жарысқа командаластарымен келген жас футболшы Ерман Кеңесбек футбол додасында бапкерлерімен бірге тыңғылықты дайындалып, тек жеңіс үшін келген жеткізді. Енді алдағы мақсатта үлкен жетістіктерге жете беріп, дамып, осы Шардара қаласына келіп, бірінші орында өзіміз жоба бапкерлігіне келдік. Арманымыз енді үлкен қалаларда шығып өнер көрсету. 2 жыл бұрын келгенбіз, 2020-да мен. Ол кезде екінші орын алып кеткенбіз. Айта өтерлігі, бұл футбол додасының жоғары дәрежеде өтуіне Шардара ауданының номері 3-ші футбол мектебі мұрындық болуда. Енді аяқ топ шеберлері апта бойына жеңімпаздар мен үздік футболшыларды анықтайтын болады. Оларға кубоктар мен грамоталар табысталады. Жасырбек Жұматай, Асхат Мырзахметов, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.